Еуразиялық экономикалық одақ нарығында тауарларды таңбалау арқылы тауар айналымын және осы нарықтағы көлеңкелі экономиканы бақылау күшейтілмек. Өз кезегінде тұтынушылар сапалы заңдық тұрғыдан бақыланған тауар алады деген кепілдік беріледі. Оған қоса таңбалау тауарлар ағынның цифрлануымен сәйкес болуы керек. Осылайша өнімнің тасымалдану сатылу барысын бақылау отыруға болады. Дегенмен бизнес қауымдастығы бәрі біз ойлағандай емес дейді. Тауарларды таңбалаудың кері тұстары да бар. Там достаточно большие затраты. Онда жабдыққа қыруар қаржы кетеді. Таңбаланған әр тауардың кодына да ақша жұмсалады. Өндірушілерге тауар құнын асырып сатуға тура келеді. Ресей 2024 жылы тоталды таңбалауға көшпек. Қазақстанда сол жолмен жүрсе, бізде бүкіл тауар түрлері қымбаттайды. Кәсіпкерлердің айтуынша, өнімді таңбалау жабдығы өте қымбат. Миллиондаған соманы құрайды. Ал шағын және орта бизнес мұндай шығынды көтере алмайды. Сондықтан тауарларды таңбалау шағын бизнестің тоқырауына әкеп соғады. Одан әрі таңбалаудың аяғы дүкен сөрелеріндегі азық-түліктің қымбаттауына әкеп тірейді. Дәрі-дәрмек, темекі, алкоголь өнімдеріне де баға шарықтайды дейді бизнес қауымдастығы. Себебі бар ауыртпашылық бизнеске түседі де, нәтижесінде тұтынушының қалтасы қағылады. Мы должны будем заплатить 22 миллиарда за год. Біз жылына 22 миллиард теңге төлеуіміз керек болады. Мұны жыл сайын төлеу отыратын боламыз. Бұл бізге керек пе? Ресей бізден өз нарығын жауып жатыр. Сәйкесінше кішкентай ғана ел Ресей аймағына өнімімізді шығара алмай қаламыз. Немесе тауарларды таңбалауға тура келеді. Бұл Еуразиялық экономикалық одақтың келісімдеріне қайшы әрекет. 2018 жылдың соңында Ақжол партиясының төрағасы депутат Азат Перуашев ресейліктердің халық тұтынатын барлық тауарларды таңбалау туралы ұсынысын қолдаған ел үкіметін сынға алған болатын. Депутаттың айтуынша тауарларды таңбалауда мемлекет ұтпайды, керісінше жекеменшік компаниялардың пайдасы асады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан.